Мектептің жаны мұғалім. Мұғалім қандай болса, мектеп сондай болмақшы. Яғни, мұғалім білімді болса, ол мектептен балалар көбірек білім алып шықпақшы. Солай болған соң, ең әуелі мектепке керегі білімді, педагогика, методикадан хабардар, жақсы оқыта білетін мұғалім. Мұғалім үлкен жауапкершілікті талап ететін мамандық. Қазіргі заманда мұғалім тек білім беруші ғана емес, сондай-ақ оқушылардың шығармашылық қабілеттерін дамытуға жағдай жасай алатын, олардың білім алуға ұмтылысын арттыратын, өз бетінше ойлауға үйрететін және баланың жеке тұлға болып қалыптасуына үлкен әсерін тигізетін адам. Қазіргі кезде мектеп қабырғасындағы информатика бұл тек қана компьютерді танып, оны жұмыс барысында қолдана білу ғана емес, жаңа технологияларды қолдану, робототехника және ақпаратты өңдеу бойынша көптеген салаларды қамтитын, үнемі жаңа ақпарат қосылып, жаңарып отыратын оқу пәні. Сондай-ақ 21 ғасыр жаңа технологиялардың цифрлық сауаттылықтың заманы болғандықтан, IT саласында бір орында тұрмай, үнемі дамып отырады. Техника саласындағы үздіксіз прогресс күнделікті өмірдің сапасына ғана емес, сондай-ақ білім саласына да әсер етеді. Информатика пәні мұғалімі бұл оқу процесін тиімді құру және қазіргі заманғы техникалық оқыту құралдарын қолдану арқылы оқушыларды сабақ уақытында және сыныптан тыс уақытта ғылыми зерттеу және жобалық жұмыстарына қызықтыра алатын, өмірдің өзгермелі жағдайларына бейімделуге қабілетті ақпараттық білікті адамды дайындайтын және оқытатын мұғалім. Информатика мұғалімі үшін қазіргі кездегі өзекті технологияларды түсіне білу маңызды. Кәсіби қызметте кез келген адам үшін өзінің әлеуметтік дағдыларын үнемі жетілдіріп отыруы және өз білімін жаңартуы маңызды. Бірақ бұл талап информатика мұғалімдеріне көбірек қатысты. Сондықтан қазіргі заманғы информатика пән мұғалімі заман талабына сай болып отырып, өзгерістерге тез бейімделе білуі және өзінің кәсіби ой-өрісін үнемі кеңейтіп, білімін жаңартып отыруы керек. Біліктілігі мен білім деңгейін үнемі жетілдіріп отыратын кәсіби білімді маман болуы керек. 21 ғасыр жаңа технологиялардың заманы. Жаңа технологияларды танып білуге деген құштарлық мектеп қабырғасында информатика пәнінен басталады және оқушылардың қызығушылығын оятуда информатика мұғалімінің алатын орны ерекше. Сондықтан заманауи информатика мұғалімі заман талабына сай өз білімін үнемі жетілдіріп алға ұмтылуы қажет.